Ақыш, Франция мен Ұлыбритания Сирияға қарсы әскери соққы беруге қатысты ортақ шешім қабылдай алмай отыр. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлады. Ал дүйсенбіде Ақыш президенті Дональд Трамп Сирияға соққы беріле ме жоқ па осы туралы бүгін жариялайтынын мәлімдегенді. Айта кетсек, Құрама Штаттар Сирия билігін Думада химиялық қару қолданды деп айыптап отыр. Сол шабуылдан түрлі мәліметтерге қарасақ, 70 адам қаза тапқан. Дегенмен Сирия үкіметі бейбіт тұрғындарға қарсы хлор газының қолданылғанын жоққа шығарып отыр. Ресей болса, өз мамандарының химиялық қару іздерін таппағанын мәлімдеді. Жақында Дума қаласында улы газдың қолданылғаны туралы хабарлағаннан кейін Ақыш Сирия аумағына қанатты зымырандармен жабдықталған Дональд Кук кемесін жіберді. Ал бүгін таяу шығыс өңіріне америкалық атомдық Гарри Трумен ұшақ тасығыш аттанған.